тілі пәні етістік глагол verb тақырыбы. Жаңа сабағымызды сәлемдесу ойынан бастайық. Балалар бір-бірімен, иықпен, көздермен, аяқпен амандасады. Жұмыс ережесін келесу, соблюдение правил на уроке, comments with the rules of the lesson. Сабақта бір-бірімізді сыйлаймыз және тыңдаймыз на уроке, друг друга ценим и уважаем. Respect and appreciate each other during the lesson. Уақытта үйіндейміз, соблюдаем тишину. Keep silence. Нақты дәл жауап береміз. Отвечаем четко и ясно. Answer clearly and precisely. Сабақта өзіміздің шапшаңдығымызды, тапқырлығымызды көрсетеміз. На уроке показываем свою смекалку и внимательность. Snow your ingenuity. Сабаққа белсене қатысып, жақсы баға аламыз. Участвуем на уроке активно и получаем хорошую оценку. Participate actively and get a score. Етістік дегеніміз не? Етістік заттың қимылын, іс-әрекетін білдіретін сөз табы. Етістік не істеді, не қылды деген сұрақтарға жауап береді. Етістіктің түрлері тұлғасына қарай, құрамына қарай және мағынасына қарай деп бөлінеді. Тұлғасына қарай ол негізгі және туынды болады. Негізгі ол кел, бар, ал туынды шегем. Мағынасына қарай ол екі болады. Сал және сабақты. Сал ол жүр, ер, байла, сабақты ата, көр, тап. Және болымды, және болымсыз болады. Болымды – кел, бар. Болымсыз – келме, берме, барма. Құрамына қарай ол екіге бөлінеді. Дара және күрделі. Дара айтты, күрделі айттып болған еді. Қазір мен сендерге шырату тапсырмасын беремін. Алтыншы тапсырмаға назар аударайық, суреттердің көмегімен мәтін құрастырып алайық. Мәтінді көңілді көктем табиғатты ұйқысынан оятты деген сөйлемнен бастайық. Мәтінді құрап болғаннан кейін етістіктердің астын сызамыз. Осы тапсырманы орындап болғаннан кейін мен сендерді бас бармақ әдісі арқылы бағалаймын. Жаңа білімді осы тапсырмаларда қолданайық. Жетінші тапсырмаға қараймыз. Берген заттардың бәріне ортақ етістікті тап. Кейінгі тапсырма, сегізінші тапсырма, сөздерді үлгі бойынша сұрақтарға жауап береміз. Сосын қорытынды жасап көрейік. Үлгісіне қараймыз. Не істеді, не істейді деген сұрақтар бар. Бұл сұрақтар етістіктің сұрақтары. Не істеді, тасыды, тікті. Не істейді, тасиды, тігеді. Сөйтіп, тоғызыншы тапсырма орындаймыз. Анам мен сол дүкеніне бардым. Саған тор ішіндегі тотықұс ұнады. Сатып алу туралы өтінішіңді анаға қалай жеткізесің? Ол үшін төмендегі үш өтініштің қайсысын таңдайсың. Біріншісі, анашым, мен мына тотықұсты аламын. Екіншісі, анашым, мына тотықұсты алып беріңізші. Үшіншісі, анашым, әдемі тотықұс екен, алайықшы, мен өзім қарауға уәде беремін. Ал оныншы тапсырманы жай ғана әдемілеп дәптерге көшіріп жазамыз. Осы тапсырмаларды орындап болғаннан кейін мен сендерді түрлі түсті жұлдыздар арқылы бағалаймын. Қазір сергіту сәті физикалық минут, физическая минутка. Сендерге үйге тапсырма, домашнее задание, homework. Етістік ережесін жаттап алу. Кері байланыс, рефлексия, рефлекшн. Сабақ көңілсіз өтті, шаршадым деген ой болса, суреттегі бірінші смайликті таңдаймыз. Сабақ қызықты өтті, барлығын түсіндім. Сол кезде екінші суреттегі смайликті таңдаймыз. Сабақта ешнәрсе түсінбедім, қоңырауды асыға күттім. Сол кезде үшінші смайликті таңдаймыз. Біздің сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар, балалар. Сау саламатта болыңыздар. Назарларыңызға рахмет. Спасибо за внимание.